Армысыздар, құрметті жанкүйерлер. Әдейі Қызбет КФЛ бірінші лигасы тікелей эфирде. Ұлытау бүгін өз алаңында Ақтөбе жастарын қабылдап жатыр. Бірінші лигада көшбасшылардың бірі жезқазғандық команда осы маусым қорытындысы бойынша Қазақстан Премьер Лигасына жолдама алуды көздеп отыр. Команданың құрамы біршама қайрат жастарына жол берген еді. Бүгін енді Ақтөбе жастарын өз алаңында қабылдайды. Сонымен бас қазының ысқырығымен кездесу басталды. Ұлытау жастары көк түсті жидемен өнер көрсетеді. Құрамға тоқталсақ, Жандар Жанғалиев команданың қақпашысы 91-ші нөмір, ал команда капитаны Демият Сламбеков 5-ші нөмір. Алыстан соққы бағытталды. 14-ші секундта Ұлытау футболшылары гол соғуға тырысқан. Соққы бағыттаған Жасұлан Молдағараев болатын, бірақ тәжірибелі футболшының сол аяғымен тепкен доба дағдарысқа тап болған, қарыздары болған Ақтөбе сол кезде Трофимецке мүмкіндік берілген еді. Одан бөлек қазір қақпаға соққы жасауға болады. Ұлытау есеп ашпады, бірақ әлі де болса шабуыл жалғасып жатыр. Тағы бір соққы, қорғаушылар орнында. 3-ші соққы бола ма? Әлі де болса қарбалас. Молдағараевтың соққысына Ақтөбе жастарының қорғаушылары бөгет болды. Пенальти бар ма? Жоқ. Ғажап бір сейв жасады. Осы бір жерде қарайықшы дұрыстап, жақын бұрыштан топталып шықты. Міне осы жерде соққы, рикошет, доп қақпаға кіріп бара жатқандай көрінген, бірақ Құсайынов әйтеуір оң қолын созып керіле секіріп допты тура бұрыштан алып шықты. Артынша әйтеуір Ақтөбенің қорғаушылары алаң иелеріне тосқауыл болды. Ал орталық шабуылшы позициясын ақ қызылдар сапында Мейрам Кейікбаев атқарып жатқандай, негізгі шабуылшы Досжан Арстанов, бірақ Арстанов бүгін қозғалысқа құрамында. Ұлытау шабуылда. Ұлытау есеп ашуға болады. Міне гол! Қарымта шабуыл, және 15-ші минутта Ұлытау алға шықты. Шыңғыс Плюк осы жазғы трансфер кезеңінде Ұлытаудың жейдесін киген шабуылшы, кеншілер сапынан Шахтердан Ұлытау сапына ауысқан болатын. Және 7-ші кездесудегі Шыңғыс Флюк 4-ші голын тоғытып үлгерді. 22 жастағы гол соққыш шабуылшы, Қазақстанның үш түрлі лигасында ойнап шыққан футболшы. Ол 2-ші лигада да ойнады, Премьер лигада да өнер көрсетті. Қазір 1-ші лигада доп теуіп жүр Шыңғыс Флюк. Қазір тағы бір соққы бақтауға болады. Ұлытау футболшылары 2-0 есеп. 17-ші минутта тағы бір гол Саятхан Құсайыновтың қақпасына. Енді бұл голдың авторы Азамат Қалымбетов. Қарбалас алғашқы гол Ақтөбе жастарын есеңгіретіп тастағанда ешкім үлгерген жоқ. Олардың қақпасына екінші гол енді де кетті. Азамат Қалымбетов бұл голдың авторы. Ал тағы да қателесейін деп жүр Ақтөбе ойыншылары. Ақыры қателесті Шыңғыс Флюк. Топты қарсыластан тартып алған, солға пас Әнуарбеков. Әнуарбеков бұл жолы Ұлытау гол соға алған жоқ. 18-ші минутта арт-артынан тағы бір гол соғуға жақын еді. Түркістанмен бірде бір болды. Арысты 3-2 есебімен жеңді. Қақпаға соққы, қауіпті капитан Сламбеков баспен ұрған, бірақ қақпадан биіктеу кетті доп. Ақтөбеге келді 2020 жылы. Бірінші лигада ойнайтын ол кезде Ақтөбе. Алыстан соққы, Құсайынов кері қайтарды. Шыңғыс Флюк. Шыңғыс қарсыласын жақсы алдап өтті. Дарын Оспаннан сытылып қашты және ортаға пас берді. Оңға пас Гунченко Молдағараевқа. Молдағараев алыстан соққы, 3-0. Шыңғыс Флюк дубль атанды матчтың 44-ші минутында. Ұлытау Ақтөбені бірінші таймда ірі есеппен жеңіп жатыр. 3-0 есеп. Ұлытау сапына ауысты маусымның соңында. Ақтөбе шабуылда. Сламбеков қақпашының рөлін атқарып жүр. Ұлытау
Шыңғыс Флюк хет-трик. Шыңғыс мүмкіндігін тапты және Шыңғыс Ұлытауға ұсқалы алғашқы хет-тригін соқты. 3 гол. Есеп болса 4-0. Жақсы ашылды. Допты дер кезінде қабылдап алып. Ислам Аманғалидің бұл екінші кездесуі. Ақтөбе жастары сапында 21 жастағы футболшы маусымда Арыс сапында бастаған еді. Негізі Ақтөбенің ойыншысы, Ақтөбе түлегі. 2022 жылы. Ох, қазір 5-ші гол. Шыңғыс Флюк покер жасайды деп едік, расымен жасады. 11-ші нөмірлі футболшы осы маусымда 2-ші лигада покер жасады. 1-ші лигада покер автор атанды. ...2003-2004 жылғы ойыншылар 20-да, биыл 21-ге толатын футболшылар. Душан Сәбитов 2003 жылғы Рустем. Ох, қазір қақпаға гол кірді, бірақ төреші есепке алмайды. Оның алдында сықырықшы алынды. Сәбитов, Габдрахманов, Диас Оңдасынов. Бәрі де 21 жастағы футболшылар. Әлима Батай бар, Бейбар Сейман құл, Нұрлыбек Қашқан құл. Әрине, үміттер бар, бір қатар жастарын Ақтөбе сапында өнер көрсетеді. Ал Ұлытау 6-шы голды қақпаға тоқты. 89-шы минутта ойынға тыңнан қосылған футболшы Ерасыл Сәрсенбай көзге түсті. Саятхан Құсайынов әрине қинақ матч, 6 гол жіберді 16 жастағы қақпашы. Бұған дейінгі 7 матчта 16 гол жіберсе, ал маусымды қалай тамаша бастаған еді. 4-2 Ұлытау футболшылары шабуылға шықты. Ертерек пас беруге болады айбалаңына қарай. Алға пас, бірақ Габдрахманов соңғы мезетте ғана допты тоқтатып үлгерді. Қақпасына, қақпашысына қалдырып. Осымен кездесу аяқталды. 6-0 Ұлытау Ақтөбе жастарын тасталқан етті. Бүгінгі кездесудің қаһарманы Шыңғыс Флюк. Алаңнан міндетті түрде бүгінгі кездесудің бір добын алып кететін шығар. 15-ші, 44-ші, 62-ші және 72-ші минуттарда Шыңғыс Флюк осы Саятхан Құсайыновтың қақпасынан саңылау тапты. 17-ші минутта Азамат Қалымбетов гол соқты, ал кездесудің нүктесін Ерасыл Сәрсенбай қойды. Ол 89-ші минутта таблодағы көрсеткішті 6-0 қылған болатын. Осылайша Ұлытау